Шөп менікі, иә. Бағасын айта беріңіз. Бағасы 800 теңге, 700 теңге. Бұл қандай шөп? Ал Қандай шөп? қырдың шөбі ғой. Қырдың шөбі. Бір пресі 800-700. Номер бересіз ба? Жазып қойсам. 747 747 590 590 1988. 1988. Вот жаным. Жаурама. Ассалаумағалейкум, ютубқа түсіріп алайын. Сенікі ма? Қайсысы? Айтса ұялма енді. Менікі. Сенікі бұл не? Айта бер. Шөп аралас жоңышқа. А? Шөп аралас жоңышқа. Шөп аралас жұмысқа. Пресс қаншадан? 1000 теңге. Пресс 1000 теңгеден. Аха. Номер бересің ба? Номер Номер бересің ба? Айта бер. 8778 995 Асықпа. 778 995 995 57 61. 57 61. Сержан деген жігіт болады. Жоқ, атыңды атамай ақ қойға жазба. Тикток блогер деп қойсаңшы. Ахмет жаным, сауда жүрсін. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Алейкум салам жаным. Қай тикток бұл? Қазір көрсетемін. Арзан. Ютуб қой, ютуб. Ютуб па? Е, қалай ташты? Ютуб. 5 теңгеден жоңышқа жатыр десеңші. Онда бәрі жүгіреді ғой. Ассалаумағалейкум жігіттер, түсіріп алайын ютубқа. Алейкум салам. Қалайсыздар? Қалайсыздар жігіттер? Кімдікі айта беріңіздер. Қалайсыздар? Егесі жоқ. Егесі жоқ. Бағасын айтпайды ма ешкім? Примерно қанша бағасы? Опа жаным, кешір. Ай? Мақ, пошли дальше. Салам алейкум жігіттер. Салам алейкум. Сіздікі ма? Жоқ. Кімдікі? Кімдікі? Айта берші, жаным, бағасын айтшы. 700 теңге. Бағасы 700 теңге. Қандай шөп бұл? Жоңышқа шөп аралас. Жоңышқа шөп аралас. Қаяқтың шөбі? Қазір. Қазығұрт. Қазығұрттың шөбі таза болады, иә? Номер бересің ба? 705 599 599 75 75 01. 01. Бопты, вам жарама салып жүрсін. Ассалаумағалейкум жігіттер, бағасын айтып жіберіңдер, кімнің шөбі? Ассалаумағалейкум. Алейкум салам жаным. Өзің саудаң да жүреді. Саудаң да жүреді. Салам алейкум жігіттер. Амандасың. Амандасың. Салам алейкум жігіттер. Мына жоңышқа 1000 теңгеден. Так, жаным, қалайсың? 1000 теңгеден. 1000 теңгеден. Таза шөп па, шөп аралас па? Шөп аралас жоңышқа ғой. Аха. Мынау бар шөп 800 теңгеден. Қаншадан? 800. 800. Номер бересің ба? 776 776 105 105 91 05. 91 05. Қаяқты шөбі? Қазығұрт, Шарбұлақ. Қазығұрт. Бәрі өзіміздің ауыл екен ғой. Қазығұрт. Бұл шығады ма тиктокқа? Шығады ютубқа. Сабан 600 теңгеден. Былайынан да ақтарамыз. Сабан, сабан. 600 теңге. Салам алейкум жігіттер. Бауырым қаншадан? Мыңнан ғой. Мыңнан. Бір қолыма. Жаным саудан жүрсін жаным. Шөп аралас па? Шөп. Қаяқты шөбі? Қазығұрт тұрып. Тұрбат, Қазығұрт. Номерді айтып жібер жаным. 776 770. 348 Асықпа, 776 348 89 59. 89 59. Жаным жауырым ай. Ассалаумағалейкум жігіттер. Қайсысы? Қайсысы сіздердікі? Қайсысы сіздердікі? Сабан айта бер жаным. Бағасы қаншадан? 600 ғой. 600 қаяқты шөбі? Қазығұрт, Шарбұлақ. Қазығұрт, Қазығұрт. Номерді айтып жіберіңіз. Номер берсе жаным ау. 871 771 319 319 44 14. 44 14. Жаурама барым, саудан жүрсін. Жігіттер, ассалаумағалейкум, түсіріп алайық. Ассалаумағалейкум. Көке қалай? Қалайсыздар? Шаршамай жүрсіңдер. Қайсысы сіздікі? Осы жердің біраз биік ғой. Айта бер онда. Қаншадан мына жұмысқа? Мынау о ненің жоңышқасы? Қараспан деген жердің. Қараспан. 1 метр. 1 метр. 1000 теңге деп тұр. 1000 теңге. Иә. 1000 теңге. 1 метр. Содан бір пресстің өзі 1 метр ма? Иә. Шу әдемі шөп. Шөп. Майда. Чисто жоңышқа ма? Чисто жоңышқа емес, бірақ жақсы. Болды. Шөп танитын кісілер. Чисто жоңышқалар 1300, 1400. А, мыналар ше? Мыналар қанша екен? Мынау қанша? Мына шөбің қанша? Ана жақта ол кісінің егесі. Бағасы 1000 теңге. 1000 теңгеден. Сіздікі ма? Көк кембек. Айта бер. Мынағың Шөп. Шөп, таудың шөбі. Қанша бағасын айта берсең мынау? 800 мың теңге. Мына жақтағылар бәрі сондай ғой, иә? Сабан 600. Қанша? Сабан 600 теңге. Номерді айтып жіберіңіз. Тоқта, мына жақ номерін айтып жібер. Нөмірін айтшы. Айтшы. 705 705 681 681 84 04. 84 04. Вот жан. Звондасын любой кезде. 24-те 7. Ага. Номерімді айтып жібер жан. 771 Асықпа. 144 22 01. 144 22 01. 22 01. Базардың темасы зор болды ғой, ана бір кісі бар. Бір бала ше, біз Неге саласыз көке бұны? Қандай? Ютуб, Ютуб, Ютуб. сурет комментарий жазып қойыңыз. Онда анау қандай? Сауда қайсы? Нөмір, мынау. Бәрін біледі. Ассалаумағалейкум, айта беріңіз бағасын ағасы. Ассалаумағалейкум. Сабан 600. Қаяқтың шөп, ой, жан, Қазғұрт. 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 Номер беріңіз. 771 771 563 563 39 22. 39 22. О, рахмет жаным, саудаң жүрсін. Шаршама, жаура. Бауырым, айтып жібер бағасын. 1000 теңгеден. Қаяқтың шөбі? Қасқасу. Қасқасу. Чисто жоңышқа ма? Аралас. Экспорсет. Экспорсет деген шөп. Экспосет деген не ол? Қызыл гүлі бар. Қызыл гүлі бар. Экспосет. Бағасы 1000 теңгеден. Номеріңді айтып жібер. 776 776 379 379 77 97. 77 97. Бауырым, рахмет жаным, саудаң жүрсін. Жауырама. Қаншадан болып жатыр, айта беріңіз ағасы. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Уағалейкум. Қалайсыздар? 600-ден. 600-ден. Қаяқтың шөбі? Қазғұрт. Қазғұрт. Сабан, сабан. Сабан. Жоқ, сабан көріп тұрмын. Сабан. Номерді айтып жіберіңіз. 705 705 247 247 47 47 78. 47 78. 47 78. Саудаң жүрсін жаным. Жауырама. Қанша, бауырым, айта бер. Қол жетімді баға ғой. Айта берсең бағасын, жаным, қалып қойсын да. 1200-ден. 1200-ден. Таза жоңышқа ма? Қамысы бар ма? Аралас. Қамыс бар ма? Қамыс бар екен оның. Көп алса 1100-ден береміз. А, 1100-ден. Қай? 1100-ден реально. Қаяқтың шөбі? Төрткөл. Төрткөл. Арыстанды дейтін ауылдікі. Арыстанды ауыл. Номерді айтып жіберіңіз. Нөмір 701 701 326 326 20 17. 20 17. Доставка бар. Сол доставканы айтып қой. Любой жер, Шымкент па? Шымкент қой, либо. Жоқ, Шымкенттің любой жеріне ма? Или облыс бойынша ма? Хоп, рахмет, бауырым.